Ал енді мына мұғалімді әрі жалғастыра берейік. Қазір мына Құраннан сұрап, барлық аруақтарды тізіп боламын дегенше, біз енді біраз әңгімелерімізді айтып боламыз. Біздің жаңағы қазір енді ата жол деген бұрын десе, бәр жаңағы кірпідей жерлатын еді. Міне ақпарат, ең бір ақпарат қой. Соған бір сауалдар кешегіне де сұхбаттастар тобын енді Ернан сенен сырттан бақылап отырсың ба? Сонда енді сондай қойыпты, сол ағыл туралы әңгімелер басталды да. Ағыл, енді ағыл неге қалай не болады, неге сондай түсіндірмейсің, ол сынақтан неге қалай болды деп айналып келгенде оның бәрі қазір енді ағылдың қасында жүрген жақын сол енді талай айтып, сол ағылдың өліміне негізгі себепші болғанда мына іштегі перліктің несімен айтады, бітті ол ағыл деген сендер енді адамзат болып болмай, ағыл деген осындай деп солай әңгімелер айтады да, болды мынау деген сол кезде ол бітті, осын енді ағыл деген қайталанбайды. Оның астарында не тұр? Оның астарында қазір олар астыртын тек қана өгізі, неге бізде батаға ғана бір сүйеніп та қалған нәрсе дамымай қалды, ескерілмеді. Алла тағала келді, сөз келді, мен де таңғалатын тұрмын да, анау тұрған кешегі тұрған әшейін көшеде жүрген қатын анау өзін танымай жүрген келді, аяқ астынан жүрегі ашытқан кезде керемет болып кетеді да. Ол бір сондай бір, біз ойлайды енді ақыл деп ақыл болып кетті, сөйтсе ол ақыл емес, алланың берген нұр екен ғой. Бұл жерде бұл неден тұр? Осы аллаға ортақ қосу. Егер Мұхаммед пайғамбардай адам болмайды десе, исламды құлатады да онда. Мұхаммед пайғамбары қасиет қой. Алла тағала сол қасиеттердің бәрін жинап берді да, ең соңында бүгін адамдық қасиеттердің қадірін қадірата болып Мұхаммед пайғамбардың өмірге келді. Қадір бұл адам атадан бұрын жаралады. Сосын айтады Мұхаммед нұр дейтін жоқ. Ол бірінші адамға қадір жаратқанда, қадір жаратқанда сол адам атамызға айтқан атау сөздерді адам атамызға үйреткен. Үйреткенде сосын періштелер айтқан, сен осы сөздерді, сендердің осы сөздердің несін білесіңдер ме дегенде, ұғымдарын ар жағында. Сол періштелер жоқ, біз білмейміз, сендер алла өзің үйреткенді ғана біз білеміз деген. Сол кезде ал енді сен айт дегенде, адам ата сол ұғымдардың қасиетін баяндап берді дейді. Яғни ұғымдардың қасиеті, атау сөздерін. Оның енді ұғымдардың қасиеті ол бейнеленгенде қадір болады ғой. Қасиет пен қадір екі ұғым өзі. Сол қадір, не нәрсеңде қадірін білу керек. Өмірдің қадірін білу керек, мына жарын Алланың жаратқан дүние мүлкіндерінің бәрін қадірін білу үшін біз білімді болуымыз керек. Неге? Ол қайдан пайда болды? Соның қадірін білмегеннен көп құдайшылық шықты. Ана тастан бір неме шықты, ой тас құдай дейді. Ағаштан бір керемет көрсе, хикмет көрсе, Алланың хикметін көрсе, ағаш құдай дейді. Ағаштан жонып алып адам жасады, не қылды, сонысында осындай бәрін сөйтіп кетті. Сөйте ол білім дами келді. Ең соңында бар нәрсенің қадірі мінекей адам өзіңде тұр деп Мұхаммед пайғамбарды ана көрді. Ол не дейді? Ол сенің мінезіңде тұр, оның әрекетіңде деп. Енді сөйтті, енді біз ағыл болсын, басқа болсын, Мұхаммед пайғамбардан артық бола алмаймыз, өйткені бар адамның қасиетінің жиынтығы ғой. Ал енді қазіргі жағдайда дұрыс ағылға Алла тағала бұл жерде біздің неміз не болу керек? Бұл жерде құдайдың бұл несі керемет. Алла мен таңғалатын, Алла қазақтың қара домалақ баласына құдай сондай кереметін берді. Ол шылымда шегіп жүрді, ол басқада жүрді, бірақ ананың бәрін мен орындамауға мен өз кезегін таңғаламын да. Ол енді қайталанбайтын бір мұғжиза болды да. Солай қарапайым халықтың арасында ол солай болу керек еді. Сонда халық нанатын еді. Ол енді ағыл керемет бір тақуа болып не болатын болса, жұрттың бәрі қашып қалатын еді да. Оның есесіне біз тақуа болуымыз керек еді да, біз қорғауымыз керек. Сонда енді қазір содан тек қана осы бата осындай қайтадан ағылдың ұлы өседі, 29 соң бата болады, біз сол тек батамен ғанамыз деп осы ана ағылды өлтіруге себепші болғандар осындай жасалады. Аллаға ортақ қосылады. Бұл неге? Біз ағыл тәңір қылып алатынымыз да, ол болмайды. Біз ағылдың осы меңгерген, осыны қалыпты оятқан, осындай ана азаматтығын, осындай ерлігін бағалауымыз керек. Мінекей Алланың берген нұрын, Алланың берген осындай хикметін іске асыр деп. Ал егер жоқ, ағылдан басқа ондай жоқ дейтін болса, онда біз ағыл құдай болғанымызды қайталанбайды. Әр адам өйткені ағыл ертең өмірге 100 болып біле ме, 1000 болып біле ме, ол құдайдың солай көбейту деген. Міне осы қателік қазір осында. Сосын енді тағы біз не, біз әруақты құдай қылып алдық сол ата жолында. Болды, әруақ айтса болды. Егер де саған айтып жатыр, сен шариғат ұстан өт десе, ой атам ескертеді ғой дейді да.
Атам айтқан жоқ. Міне аруақ құдай болыптың. Саған құдайдың Алланың Құранын айттырған кезде айтады. Ой, бір құдай бар. Аруақтар ескертеді ғой. Міне, сөйтіп бізді ақылы өліміне себепші болдық. Аруақтық біз құдай жасап алдық. Енді тағы ақылдың аруағын ана мазалап отырды сөйтіп. Осындай жағдай болып отыр. Бұл тұрған өткен осы қазір ата жолында қасірет. Қазір енді мына Ерлан көбісі атын танитты, бірақ енді көп жаған енді не отыр, білмейді кім екен. Ерланды осындай бір, онда бір не шығар, жүгіртіп қойған бүкіл Астанадағы бар ордан аралап шықты. Астана емес ол, Шымкент бәрін, анау Мекенгүл бәрін біледі да. Енді ол есіп осы ата жолын енді қарап отырсаң, орда жүргізу, Мекенің бұл профессор болатын мақұлық та қазір енді. Баяғыда мен машина жөндеп айтатын едім, Жигулиде бір жүз анандай он үш гайки бар, анандай бар, әне сондай қорқағанбыз ғой, профессор болатын еді да. Өзі сондай әрістің өзі, соңына түскен адам соның өзі бір несі болу керек. Күлкінің де профессор шығып жатыр ғой, оған қарағанда ата жолы. Бұл енді ғылым ғой қой, қанша дегенмен. Енді ал енді сен енді сол мінекей мынау Кенжебай деген жер. Бұл енді е мынау бұлдыларда мынау Айшада болған дейді, не де болған біраз нәрсені бұл айтып үлгерді енді өзім. Бірақ ішінде талай нәрсе бар шығар, түртеу өзі шығады. Қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс, халыққа біз енді соны үлгімен көрсетуіміз керек та. Сол үлгісін көрсете алмаймыз жасымыз шынымен. Әлі мен көңілім бекіген жоқ, көңілім толмайды. Осы ана батаға да көңілім толмайды, қызылордағы негерлерге де көңілім толмайды. Себебі неге? Менде бір не бар жаңағы, кейде сезім осындай сол ата жолының бір биіктік, сондай аққулар шығу керек. Бар. Сол бұрынғы кезінде сол болды. Ана Мәдинада болды, тағы біраз шамалы ғана санаулы аққуларда болды. Бірақ соны жоғалтпады, олар тәкәппарланып кетті. Бітті, оларды біз енді керемет бір данаған құдай сондай не қылды ғой. Ауылға көмекші болсын деп сондай хабар жеткізді. Бірақ олар соны шариғат ұстанбады, басқа не қылды, атамайды, атам құтқарады деді да. Енді аруақ құтқаратын болса ауылды құтқарар еді ғой. Ең жақын осы біздің ең осы қазақ халқында осы Назарбаевтан кем еңбек сіңірген жоқ, рухани деген ол биік тұру керек қой. Бірақ құтқарған жоқ қой. Себебі неге? Біз құдайдың берген шартын бұздық осы ата жолы. Сөйтіп отырып біреуіміз қол созған соған кінәлі бірі менмін. Сұрадым өзін, неге өлдің деп сұрадым ғой, бар. Енді бірге жүрдік қой. Кім өлтірді сені деп сұрадым. Құрбан шал деп. Құрбан шалдым, содан кейін айтты. Аққуым алдыңа ақ табақпен тартқанды сонда білердің деп. Міне. Сосын бірінші аманатым ешкімге сенбеді. Түсінікті. Содан кейін көрсетті, мені құртқан анау орамал бүйтіп сала салған, етекті бүйтіп те қалсам осылар деп көрсетті. Ана жеңді түріп алған ана сұңқармын деп. Жалаңбас қалай болсын, осылар мені деп. Аманат осыларды не қылды. Бірақ мен орындай алмайтынмын. Соны менің ана бәйбішеме барып айт деп. Оны ашық айтты. Кітабыңды бер деді апарып. Оны да бердім. Енді сол әкесін сондай құлатқан нелермен ана баласы ең болсын ғой, баласында да не жоқ, шеше жағынан көп нағашын тартып беріп, айтпыз намыс болса ана серіктігін солардың арасында жүрмесе еді ғой, зінір еді да, осындай болып жатыр. Сол біздің әкемді қорғаймын деп осындай шығып жатыр десе, қосылар еді ғой, жоқ сондай. Ол анау жиырма тоғыз ана алдағын жиырма тоғыз жасында мөрі шарт деді. Ол жүз жерден анадай мөрі ашқан болып жатқан жоқ қой, ана аралы ашып жатыр, қанша он алты адам ашып жатыр, соның қайсысы хикметте жалған. Енді қазір осының хикметі қазір бізде тұр, мына зікірменен. Зікірдің бәрін, хикметтің бәрін дәлел Құранда тұр. Құран маған баста түскен бір аяттармен бірлікте еккілік. Сосын қайта қайта айтатын ескертетін еккілікке абай бол деп. Мен сол ойлап жүрдім де, бұл еккілік ненің кілті деп. Сол енді ол маған баста айтты, мың есікті ашып шығасың деді. Тылсымда мың есік бар деді. Мың бірінші енді ол өзіңдікі болады. Мың бірінші деген сол ғой, мың есік ол енді сені басқа ауыр. Мың бірінші әркімнің өзі сол мың бірінші несі болады. Мың бір түн дегеннің өзі сол. Сол мың есікті ашып шығасың деді да, енді мен соның бәрі есіктерін енді аштырып жатыр, осының бәрі сол жазбалар сол үн сонан келіп жатыр ғой. Енді әркім өзінің несін кіру керек сарайына. Сол тұрған анау үндер сарайы ғой. Мен ойладым, ол қалай болмасын, ол үшін он мың кілт болу керек деп. Оған неге соны екі құранның екі несімен асылу керек, сүресімен я аятымен деп. Сөйтсем ол Құрандан, мен Құраннан сендерге шипа рахмет түсірем деген екен да. Міне кілт шипаға кілт түсіріп тұр Құран арқылы, кілт яғни рахметке кілт тұр. Енді оны мен енді түсіндім. Ол зікірмен беріп тұр, міне көрдің ба? Қазір зікірменен шипа жүріп жатыр.
Ең сол зікір арқылы, осы Құран оқу арқылы, сол зікір арқылы рахмет те келіп отыр. Осы екен де кілді. Енді бұны қазір біз енді, менен қазір ол айдамнан өткенмен соңында қазір, еретін шәкірттер жоқ мұны. Сосын енді ол шәкір жоқ деп тағы жұртқа айта алмаймын да, сосын айтам, ана тарихатшыларды жекпе-жекке шығарып, бір өзім ата жолынан шығайын. Масхабшылар жекпе-жекке шығарып беріңізді дәлелдейік, бір өзім ата жолынан шығайын деп. Мен бір мақтан жүрген сияқты боламын да, мен айта алмай жүрмін, мен шәкірттерімді ертіп шығайын деп айта алмай жүрмін да. Болмаса айтамын ғана, ерлан шығарайын, ал көріңдерші жекпе-жекке деп. Марқұм ана кімді Данахан дайындадым, сол Данахан туралы сауалдар көп. Дайындағында 6 жыл ма, со 7-ші шыған кезде айттым, Данахан, енді сен осы бол дедім, екшік болып ал деген үйреніп алдым. Ол үйреніп алды. Жыл жерде тамақ дайынын, Құран оқып отырдым. Сен өзің еркек болып шықсай деп талай айттым, шық былай, арыла енді болды. Бұл жерден кет енді сен деп, өзің нені көрсет деп. Сосын болмасын айттым, 5 мешітті аралап келесің дедім. Нұр, ана мүбәрәктан баста дедім. Тәңірден жібердім. Ерте тұрғызып болды, ал енді басты деп. Сонан кеткен, оның бір жағын ойымдап отырмын, кеш болып, біраз күн батты, бұл қайда деп, намазымды оқып алып нөрсем, бір кезі апыр-топыр жетіп, тоқа тұрады үшін, мана ақшам кетіп бар, оқып алайын деп. Сонан бір кезде намазын оқып болды, не болды деп, мен де кәні шыдап едім. Оба құдайдың кереметіне жолықпын мен дейді. Не бұл? Нұрба бәріктен бастадым, анауының бас имамдан бастап, шақырып алып тұр, бәрменен, сонда сұхбат жүргіздім дейді да. Еш қайсы жауап айта алмайды дейді маған қарсы. Құранменен кәдімгі пайғамбардың сүннетімен бәрі маңдайына нұрып бердім дейді. Ақырында анау Ақсай мешіті деген кезде сол молдалар жиналып айтты дейді маған. Біз жиналып отырып, сіз бізге уағыз айтыңыз. Шынында біздің сіздейміз біліміз тайыз деп айтты дейді. Міне көрдің бе дейді. Алла тағала саған берген. Анау отырған Египеттен оқып келіп, бүкіл Құран жаттап алған емес. Кеше ғана сен кәдімгі қарапайым жұмысшы болып жүрдің ғой. Саған беріп тұр Құран. Бұл деген нығметін енді қадыры деу керек, мен әдейі осыны білсін деп сені жібердім деп. Ол кез келген молдамен, кез келген имаммен сөйлескен кезде, мен өйтіп сөйлесе алмаймын. Пайғамбардың сүннетімен, Құранның аятымен шегелеп тұрып кетемін дейді. Қайтып ана аттап баспайтын деп. Сонан кейін енді жолда дейді, кетіп бара жатқан кезде, бір қол көтеріп, бір неге отырамын дейді, ана басты екен дейді да, отырған ана қасында. Сөйтті, маған менсінбей, деп ана басында тақиян бағасын алды дейді. Сонан әңгімен бастадым дейді. Бастадым, бұл сөйтсем өзі бір доғдырма, сонда үлкен қызмет. Ақырында дейді, мен жолдан Сарқандтан түскен кезде, өзі есікті ашып мені түсіріп алды дейді да мені. Рахмет, рахмет деп дейді. Мен айтам, көрдің бе, құдай береді беделі деп. Сол ана білімге береді. Қазір біз осыны қазір, сол енді марқұммен қайтыс болып кетті ғой, енді осының бәрі ол, оның да қайтыс болуына себепші осы өзіміз болды да. Мен әлі кезге дейін қайттым, өйткені ол қалай үйден бір тамақ істелінеді. Мен кейде бірдеме сезіп қоямын, алсаяқтың былғанған, әйелдің ашуланған, тамақ тиіп тастаймын. Болды мен ішпеймін деп. Кейде бір ай неге дейін жоғалтпай қоямын, өзім ана немен күн көретін де. Бірақ сол кезде деп анақым енді оған мен тамақ істеп бере алмаймын ғой. Анақым сонан тамақ ішеді. Бір жағынан да сол да бір кедергі болды. Сосын қоярда қоймын, Қызылордаға жібердім. Қызылордаға анақымыздың шаһары әйтеуір тазалық бөлек. Сен сонда болшы енді. Сол жақты көтерші, өйткені білемін ғой, таза тамақ көретін. Онда да тұрақтамай 4 ай 5 ай болды да қайттан қайтып келді. Мен соны не көрдім? Осыны ақырды болмағасын айтып, ең сені құлт қуған туысқандарына сен бөлік сан не қылды? Бөлік тұр үйімде деп. Сөйтіп мен соны шынықсын дедім де, өйткені ана жерде тұрған кезде мен қорқам жүре алмаймын үйде. Кейін болса да ол айтты анау жемді не қылды? Қанша шешесіне де айттым, әкесіне де айттым. Оған келіп қан жабады, ол бір жеттен кейін қайтадан ашып тұрады. А келін деген қайнанның топырағына жарылады дейді ғой. Мына өзім әйелім мінезі сондай еді да. Енді әйелді қолымнан бірақ сен келінді оны не қылмайсың ғой. Сосын мына оның шешесі де сондай ана шешесінің көрінде қызын ал деген. Шешесі осы кезге дейін мойын жаппайды. Ана күйеуі енді құдамыз мақты ерген, бірақ мойын жаптыра алмады да. Қазір суретін көрсең қай жерде мойын ашық ресторанда не деп ол мойын ашылып деген теріге пері кіреді ғой мойын. Мойынға жылан ұрылады бірден. Міне осындай жағдай болды. Сонан кейін сол енді сөйтіп оны соны сақтай алмадық. Енді ол туысқандарының үйінде жүрді, оған үйде беріп қойды, бөлек бөлмеде беріп қойды, енді сен мына газың тамағын әкеліп тұрайық деп. Білмеймін әйтеуір тұрақтап тұрып ақырында сол енді іші жанып өлді. Сол ағыл сияқты, ағыл іші құрттап өлсе, ол іші жанып кетті, шеккенің бәрі. Сөйтіп өлді. Сен оған болмайды мен маралы құрманбай деген жігіт бар екеуміз
көтеріп Маралбаға дейін апар. Маралбаға біз көтеріп апар. Ал пойызға мен алмайтын, жоғары неге шыға алмайтын. Қайтарда өзі жоғарыға шығып, сөйтіп көп. Енді әрі қарай жалғастырып отыр, бірақ менің жазуым мында болып келдім бағын, бірақ бөлмеде отырып көріндер өзім. Бірақ бөлме қайдан болып келдім оны. Сөйтіп оны жоғалтып алды. Бұны айтқанда сен жаңағы айтады ғой, ағылды оны себепті барлық жақтан себепті ағылдың өніміне ол жалғыз тек қана қасында біз бәріміз себепші болдық. Сол сияқты Данаханның өнімі жалғыз емес, ол бәріміз, мен де себепші болдым, бәрі де себепші болды. Өзі де соны күреспеген үшін себепші да. Мен иманды болсын айтқанда көп жағдай неден шығады? Адам өзінен пайда болады. Мінекей қазір де әркім өзі жеке жеке өзі күресу керек. Өзі сонымен арпалысу керек. Енді қазір енді сен неғылған бүкіл дені жалпы білесің, көрдің. Мысалы мен бармаған ордаларды сен білесің, мен айтып сырттай ғана білемін ғой. Мысалы кенжебайлар келіп алды, кешенелер бұлар енді дұрыс қой енді, бірақ неғылған шығар, дұрыс жолын таба алмаған шығар. Сондықтан бұларға да сенбеймін де, анау жаман, Айша жаман, мен әдетім сол да, біреуді шегерді мысалы дерінан жаман десе, мен оған қосылмаймын. Сен ол сенің көзқарасың. Мен қашан сол ерлан кездестіріп, соны тұрып өзім көзіммен көргенше, бір еврейлік бір не бар да, соны сосын барып сенім, мынау жаман мынау рас екен ау айтқан деп. Болмаса сенбеймін, өйткені әркімнің өзінің көзқарасы бар ғой, сондай болу керек. Сондықтан енді анау не бар, мен естіген, мен айтып жатырмын да, көп адам келді ғой, анау Айшадан келді деп, Фатимадан келді деп, шындап қарасаң, енді оны мен немен көремін, сендердің жағдайларыңды қарап қойыңда. Мысалы сенің жағдайың, кенжебай, біздің осы ордаға келген кез келген шәкірттің бір жылдық жүргенінде орындамағанында. Көбісі бізден кетіп жатыр, дұрыс жаман деп айтқан шығар сыртымыздан. Жамандығымыз да бар шығар. Бірақ айналып келгенде ол жамандығы деген туындап жатыр. Мейлі кешегі болды, кімдер кетті, Талғат Перзалар кетті, естіген соң алдында Гүлмира менен кім кетті, Мұрат кетті. Осылардың бәрі не? Олар біздің толқыны қағидамызды топ меңгермегеннен болады да. Олар өздері жаман. Себебі оны көрсетті қой, жарайды, біз жаман болайық. Әр уақыт жаман емес қой. Біз әр уақыттың қалай қағидасын айтып отырмын. Міне, ордамандай болды. Сен бізбен не қылмай ақ қой, бірақ сен әр уақыт ренжіме, кел ордаға, кел батаға, кел ананы орында. Біз айтамыз, дәретті, ананы үзбе, етек, ананы не қыл, уақытын намаз оқы. Одан басқа мен ешкімге ондай талап қоймаймын да, маған ақша бер деп, сен Құранға садақа салмадың деп айтпаймын. Тек кейбіреулер анау не қылатын кезде айтамын, мен болса жетіденге біреу қарызды да қойып кетші, арындап кетші деймін да. Мен оған өз ішін айтамын да, өйткені тастамай кетіп баратын өзім, пердің жетегімен. Сондай ғана айтамын, болмаса ештеңеге мұқтаж емес, құдайға шүкір. Тағы осыны ең ішінде беріп қояйын. Мынау ата жол сайтын үлкейтеміз деп бір нелерден аян түсіп жатыр. Бұл енді үлкен осы ақпарат қой, баста ауылдың негізгі сынағы осы ақпарат болды. Сол кезде осы ата жолының сайты ашылу керек еді да. Сол кезде осы сендер ақша берсеңдер күресіңдер деп, бірақ ата құтқарады деп та жаңағы батаға сенді да. Батада ол түсен ма ол? Жындар оны айта ма? Сонда сол неге болды? Осы батаны бүлдіріп алғаннан болды да. Оған бізге хабар келді, ауылға Айшананың батасы жүрегін жетпей жатқаны бар деді. Мен оны түсінген жоқпын. Ағыл батаны түсінбей жүрген бар, бұл қалай ағыл батаны түсінбесі қайдан дедім де, сөйтсе ол Айшананың батасын жеткізе алмай жатыр деген астағы тұр екен да. Айшананың батасы келіп тұр, соны жеткізетін адам табылмай жатыр. Соны сендер айтыңдар деген ұғым екен ғой. Біз оны бір түсінбедік. Солтан енді мына неге өзі мына ата жолының қорын құрдық деген сонан бірінші не мынау енді ай сайын беріп тұру керек еді да, мынау Иранның дес сайтын ерін әр жағын сосын тағы да көресіңе несібінен халықтың байланысы жалғастырамын. Бірінші мәйінесің осы ақпарат жүру керек, сайтты біз кеңітуіміз керек. Осы біздің әңгімелеріміз қазір осында тұрған бейне жазба түсіп жатқан нелердің бәрін ютубтен болсын басқа да болсын бәрін осы сайт арқылы көру керек та. Ана қалай келіп айналып сайтқа келіп маңдай тірелетін болу керек та. Сонда дұрыс та, біз қазір жан жақты шашарып жатыр, жинастыру керек. Айшаның батасында айтты ғой, осы енді біраз уақыт болды ғой, 2009 ашылғаннан кейін. Мен қарап қоямын, анда санда жыл сайын өзгертіп қоямын. Жаңағы не сол кезде кісілер айда жаңағы ойлаймын деймін. Оқып жатыр ма, ашып жатыр ма, қарап жатыр ма, кейін бір уақытта Айшаның батасы
Сонда ана ата жолы деген сөздің өзін оқып, қаншасы былай неғыған екен да, есін жиғандай бір. Әлі үйткені аулаға қайтқаннан кейін сразу көп адамның есі түсіп кетті ғой. Рухы түсті, не қылды, о, бітті, бұл ата жолы жоқ деп. Белді қызметте жүрген сармаздардың өзі айтты, енді ата жолы жоқ, оны тоқтады, бітті енді деп. Кейін соғым кетті, сонда Айжанның батасында соны көріп, дейді, талай адам былай есін жиғандай болды деп. Иә, ол кезде қол қойып, мына ата жол десе болды, бәрі шекті анау деп арпалысып жатқан. Мен енді соны мына сайтқа көремдім, мынау иә, бір Назарбаевтың бірдемелері шығарды мынау. Бұны неге жаппай тұр дедім да, сосын ішін бәрін ақтап шықтым да. Бәрін басына оқып шықтым, танып шықтым. Бірақ анау болғанда енді бір не бар екен де, ана жақтыкінде, басқаптыкінде не қылып тұр, қолдап ана жұртынасында сондай тақырыптарға. Ал осынша бір әлі толық берілмеген ау дедім де. Сөйтінде қоя салдым. Бірақ кейінен бар, сөйтіп-сөйтіп айтты, егеуді жетектеп алып келем деп айымен көрсетті, егеу. Оны күтіп жүрдім кім, мына ерлан талай келеді, бұл институт мұғалімдері деп қуанып кетемін. Осы сен шығар деп қуанып жетілемін, ақыры қашып кетеді. Ол анау аралдан ашылдым деген соны өтірігін дәлелдеп не қылып, соған көбісін не істейді, мен аққу болдым, сұңқар болдым дейді да, мен айтамын, ол өтірік, ақылдан басқа өр салған қазір жоқ тарихта ол. Бірақ сол нұр келді, өйткені ол нұрмен бекімегеннен кейін ол мөр болмайды. Тек жер жұрттың ана ғапыр есігін ашып, жынмен жалға басында. Кеңістікпен жалға жібереді да, сол сияқты бір белгі келеді, сол сияқты бір не келеді, оның бәрі бірақ алдамшы ғой. Алдамшы бала, сезіммен байланысты, сезімдер жүйесімен. Сол сезімін ашып жатыр да жоқтың, қайта-қайта ана жалға батыр. Сезімді сезімге қосып жатыр ол. Соны не алсам көбісі қашып кетеді. Сөйтіп жүріп Ерлан келді. Ерланнан кейін біраз уақыт Ерлан арқылы Айболат келді. Оны мен оңғанша не қылып жүрген жоқпын ғой, әйтеуір қамшысын алса кетер деп. Сөйтсем бір күні мен мәшинемде ағаммен ішке кірісіп қояйын дейді. Не десем, мынандай камера нелерінің бәрін ішке кірісіп қойып жатыр, ұрлап кетпесін деп. Сосын айтты, сен мына немен айналысасың? Мен өз мамандығым ғой деп, тұра тұр онда дедім. Сен ерлардан сен енді қалма, ол анау сауап жасап жүр, ол қу деді мана. Көрдім, ажал сайымен бәрін теңеп отыр. Сен енді сонан қалма, сен неге мынаны түсірмейсің деп. Сөйтіп айтқаннан кейін ойланып жүріп та бастады ғой сосын. Көрдің ба, ол сол анау соның несі үлкен бір не болды. Ана жұрттың бәрі оқи бермейді ғой, ана көруге құштар үйдікке. Ана салғаннан кейін қозғалды да, енді сөйтіп қазір қарасаң бәрі оқуға келді. Бір өлеңнің өзі 3000 адам оқып жатыр да, мен әдейі оны есептеп қойдым, ол бірақ ненің ғой. Ал жалпы алған кезде 10-15 мың адам болды жан жақтан оқып жатыр. Ол деген сөз жақсы ол. А бұрын енді бір 30 адам оқыса соған мәз болатын еді. Ойбай 30 адам оқыпты ғой мынаны деп мен сөйтедім да, 30 адам оқып жатыр деп. Бұл да бір қазір сол даму енді халық ізденіп жатыр, сауалдар қойылып жатыр. Ал енді келген